Қытай Халық Республикасы Іле Қазақ Автономиялы облысы Алтай аймағы Бұртоғай ауданы Көкағаш ауылдығы жергілікті билік өкілдері менің әйелім Гүлзия Моудың қызының ішіндегі 3 айлық баламызды менің келісімсіз әйелімді зорлықты күш көрсету арқылы баланы алдырып тастады. Анығын айтқанда баламды аборт жасады, яғни өлтіріп тастады. Мен Қазақстан азаматы Аман Аңсағанұлы 1982 жылы туылғанмын. Қазақстан азаматымын. Әйелім Гүлзия Моғдың 1981 жылы туылған Қытай азаматы. Қытайда неке куәлік алғанбыз. Біздің некеміз халықаралық неке. Қытай жергілікті өкілдері менің Қазақстан азаматы екеніме қарамастан, және менің оларға айтқан өтінішімді ескерместен, апорт жасатуға қарсы екеніме қарамастан, баланы зорлықты түрде түсірді, яғни өлтіріп тастады. Және де екі балам мен әйелімді, әйелімнің құжаттарын барлығын тартып ап, зорлықты түрде сол жерде тырп еткізбей ұстап отыр. Сондықтан мен Аман Аңсағанұлы президентіміз елбасынан, Қазақстан сыртқы істер министрлігінен, халықаралық адам құқықтар қорғау ұйымдарынан, Біріккен ұлттар ұйымының адам құқығын құқықтар жөндеу комитетіне мыналарды талап етемін. Қытай билігі менің баламды қасақана өлтірген үшін маған және әйеліме 1 миллион доллар төлем төлеу керек. Және осының басы қасында болып, осы қатыгездікке барған барлық адамның жазалануын мен талап етемін. Екіншіден әйелімнің және балаларымның құжаттарын өзіне қайтарып, Қазақстандағы отбасыма жіберуін талап етемін. 2018 жылы 25 қаңтар Алматы облысы Жамбыл ауданы Қарагестек ауылы. Менің телефон нөмірім 8775 6741 777. WhatsApp нөмірім де осы.